этнограф. Қазақтың шығу тегін, жеті қазынасын зерттеп, ғылымға тыңнан түрен салған тарих жанашыры. Ғұмырының жарты ғасырын көне жәдігерлерді зерттеп, зерделуге арнап келе жатқан, адалдықтан айнымаған шыншыл ғалым Ахмет Тоқтабай Уәлиханұлы. Қазақстанның және өзге де шет елдің түкпір-түкпіріне экспедицияға шығып, көптеген тарихи ескерткіштердің тұрған орнын, тарихи маңызын саралап, мәдениет үрдісінде алатын орнын көрсетті. Соның бірі де бірегейі, ұлтқа қызмет ету жолында ашқан ғылымдағы үлкен жаңалыға Төле би болды. 1982 жылы мамыр айында Ташкент қаласындағы Шайхан Таур некрополіндегі Қарлығаш би мавзолейінің Төле бидік екенін дәлелдеп, ғылыми маңызын дәйектейді. Мен қаз проект реставрация институтында істейтұғым. Сол кезде біздің институтты министрдің орынбасары Өзбек Әлі Жәнібеков сол курир ететін. Сон бүкіл істерімізді сол кісі жаңа бақылап отыратын, соны жолын көрсетіп отыратын. Сол кісі айтты, Шымкентте оның бір талай туыстары тұрады. Солардан естігем деді. Олар барып, кейде зиярат етіп жүреді. Содан мен сол деректі алып ап, келгеннен кейін Өзбек Әлі Жәнібековке болған жағдайды бәрін айтып, Төле биді осылай Ташкентте жатыр екен, соны зерттеуге командировка беріңіз деп. Осын ол кісі айтты, сен асықпа деді. Қазақтың өсірме әңгімелері көп болады. Сен алдымен бәрін зертте, материал жина, содан кейін мен мына иектің астында тұрған Ташкентке командировка беру маған қиын емес қой деді ол. Сосын мен жарты жылдай зерттеп, біраз әңгімелер жинап, аңыз әңгімелер сол, сонда енді Ташкентке жерленгені белгілі бола бастады. Әңгіменің нобайына Шымкент жаққа барып, Өзбекстанның тарих, архитектура ескерткіштерін зерттеу институты бар, үлкен 250 адам істейді екен. Сонда жаңағы үлкен ғалымдар, Галина Анатольевна Пугаченкова деген, Рембл деген сол ғалымдармен жолығып, сонда Пугаченкова айтты. Оны алғаш 53 жылдар біз Қарлығаш би мавзолейін зерттеп, соны жаңағы реставрация жасағанбыз. Сонда Бесағаш жақтан қазақтың екі үш ақсақалы келіп, осы жерде жаңағы бір қазақтың бір атақты адамы жатқан деп Құран оқып кетті деді. Тарихи мәдени сәулет мұраларын есепке алу, реставрация жасау министрдің орынбасары болып Өзбек Әлі Жәнібеков тағайындалған тұстан басталды. Ахмет Тоқтабайға дейін Қарлығаш би мавзолейінің Төле биге қатысты екенін бидің ат төбеліндей туыстары ғана біліп келген. Зерттеушінің дәлелдемелері бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланғаннан кейін Ташкенттегі Шайхан Таур некрополіне қазақтардың келуі күрт көбейді. Халықтың зиярат ету орнын айналды. Сөйтіп, Төле би кесенесінің ғылыми тұрғыдан тұжырымдалған, халық таныған екінші өмірі басталды. Ахмет Уәлиханұлы ұлы бабалар ізімен тарихи мұраларды таспаға түсіріп, көрерменге ұсынып жүрген Айғақ телеарнасының түсірілім тобымен Қырғызстан, Өзбекстан еліне, Қазақстанның алыс жақын аймақтарына барып, ғылыми дәйекті тұжырымдарымен бөлісіп келеді. Қасиетті Күшілік ханның моласының мәңгілік жай тапқан жерінің басында отырмыз ғой. Енді Күшіліктен ең соңғы белгі осы. Қазіргі заманда енді мынау біздің егеменді ел болып жатқанда бұл біздің тарихымыздың үлкен бір жұрнағы. Қазақ тарихы жалпы қазақты мекендеуші, қазақты құрайтын ру тайпалардың тарихынан тұрады. Біз мысалы Үйсін патшалығын қандай айтамыз? Ол біздің ерамызға дейін 3-ші ғасырда үлкен алып мемлекет болды. Мыңдаған жылдарғы жаңағы дәстүрін оны ұмытпаған. Ең бастысы сол феномен. Ұмытпай, соған тәу етіп, осы міне мазарға ғасырлар бойы келіп тұрған бұлар. Өзіңіз білесіз, ол кезде Төле би тек қана шешендік өнердің атақты өкілі, қазақтың үш биінің бірі. Қандай бірде ол кісінің жаңағы жатқан жері туралы, мәңгілік жай тапқан жері туралы ол кезде мүлдем белгісіз болатын. Осы сапардан кейін мен мына осы мавзолейді өлшеу жұмыстарын жүргіздім. Мына жерде мына архитектура институты бар. Сол архитектура институтының деканына жолығып, олардың жаңағы несінде
Arşivinde yılda mına Tölebi mavzeliğin kelip osu Karlaş bir mavzeliğin gelip. Çıkış arhitekturası mına o şerde oturuşu kalıklardın Samarkand, Bukhara, Taşkent'teki oturuşu yıllerin arhitekturasını oturuşu kalıklardın əsiresi mına Özbeklerden kusamaydı bu. Kazak oğamda mına baylarga erekşi orın berilgen. O zaman da mına ru bolu üçün üç nərse bolu gerek. Енді бірінші жері әрине, одан кейін қорғайтын батыры, сосын басқаратын биі, сосыры асырайтын бай болу керек. Енді осы үш нәрсе болған кезде сол ру құрылады екен. Қазақ байлары мына орыстың байы, Европаның байындай болмаған дейді. Ол жайында өткен ғасырда орыстың үлкен зерттеушісі Хантинский деген сол айтқан. Kazak bayı degen söz ol, bagatı söz degen sözün balaması emes, ol ruhani jağınan bay. Sonday kay jağınan bolsa da akıl oyu tolısqan, halkının kamın oylaytın adamdar bolğan deydi. Kazak'tın darabos jazısı, bir tuar ulu, ülken körküm süret, çeberi, Qabdeş Жұмаділовтің мәңгілік жай тапқан жерінде тұрмыз. Бұл кісі осыдан bir yıldan asıp ketti, yıldık ası da bolıp ketti. Sol özü kaytıs bolarda osı mına özünün tuup ösken jeri, özünün tuup ösken ölkösü osı Tarbagatay tösine jerlewdi. Osı mına toğız joldun torabına osı bir jağı Ürjar, bir jağı Alaköl osı joldun boyuna jañagı ösiyet etken edi. Сол бойынша қазір мына құрылысы басталған, құрылысы үлкен алып күмбезді құрылыс. Бұл енді неліктен бұл Қабдеш аға осы өзінің мынау ол дүниеге кетерлік өміріндегі мынау үй жайын, мекен жайын сол мына қазақтың даласының төсіне салуды бұйырғаны соған өсиет еткенде бұл келешек ұрпаққа үлкен бір үлгі болуға тиіс. Шекара не өзен болар, не кезең болар, не би мен батырдың, байдың, ақынның моласы болар дейді. Неге Төле би Ташкентте жатыр? Себебі ол бұрынғы ұлы жүздің ата мекені. Неге Айтеке би анау Науаи облысы неде Нұратада жатыр. Ол жерде Нұратада үлкен кіші жүздің атақты жаңағы бай бағландарының барлық жерленген қорым болған. Осы дәстүрді жаңағы мына Қабекең жалғастырды. Зерттеушінің ең басты еңбегі кең тынысты кемел құлашта 27 жылға жуық уақытын арнаған қазақ жылқысының тарихы энциклопедиялық кітабы. Жарыққа шығысымен республика жұртшылығынан шетелдерден жоғары бағаланды. Қазіргі кезде кітап орыс, ағылшын тілдеріне аударылып жатыр. Зерттеушінің сәулет ескерткіштері саласындағы жұмыстарының нәтижесі деп Қожа Ахмет Яссауи сәулет ғимаратының тарихнамасы атты көлемді мақаласын айтуға болады. Орталық Азия және қазақ құрылыс өнерінің інжу маржаны туралы бірнеше ғасырда жазылған 100-ге жуық еңбектерді іздеп тауып сараптама жасады, ғылыми маңызын көрсетті. Кесенедегі тайқазанды қорша елінген 10 тудың шығу тегін анықтай келе, көшпенділерде оның ішінде қазақтың ту ұстау дәстүрінің 2000 жылдан астам тарихы бар екенін дәлелдеп берді. Қазақ тарихнамасындағы қазақ тулары жайында нөмірі бірінші зерттеу болды. Ахмет Тоқтабай жас тарихшыларға арнап алғашқы қоғам тарихының сөздігі, түрік халықтарының этнографиясы оқу құралдарын жазды. Оқу бағдарламасына түркі халықтарының этнографиясы курсын енгізді. Тарих ғылымдарының докторы, профессор Ахмет Тоқтабай 300-дей ғылыми көпшілік, 4 монография, 2 жоғарғы оқу студенттеріне арналған көмекші құрал, балаларға арналған 7 кітапшаның авторы. Біраз еңбектері ақш, Германия, Италия, Англия, Ресей, Түркия, Қытай елдерінде жарық көрген.
Зерттеушінің туған жері Зайсан тарихы мен мәдениеті де назардан тыс қалған жоқ. Алғаш рет Ер Жәнібек Бердәулетұлының өмірі мен ерлік жолдары жөнінде мақала жазды. Негізгі еңбектері Орта Азия қазақтарының киелі жерлері, қазақтың киелі жерлері, төрт түліктің қасиеті, түркі халықтарының этномәдениеті, қазақ жылқысының тарихы, қазақ тазысы, түркі халықтарының жылқы мәдениеті. Төле би, Әйтеке би, Ер Жәнібек, Абылай хан, Құралай сұлу қабір мазарларын алғаш зерттеушілердің бірі. Үнемі ізденісте жүретін тарихша спортты жанына серік еткен, денені шынықтыру, ақыл-ой қабілетін жақсартып, мұй қызметінің белсенділігін арттырады дейді кейіпкеріміз. Артқа қарай жүгіруді мен бірінші рет көргенім осыдан бір 15 жыл бұрын мына Қытайда. Қытай Халық Республикасында таңертең мына бой жазып, бақпен ішінде жүгіріп сөйтіп жүрген кезде мына Қытай халқы өзі физкультуралық жаттығуларды ерекше көп жасайды ғой. Жүргендердің ішінде бір 10%-тей деп айтуға болады, со мына артпен жүгіреді екен. Сонымен жанында ғана қазақ Ожақты енді қазақтар бізді алып жүрді ғой, сонда сұрадым мен, бұл неліктен артқа жүгіреді деп. Соны айтты, бұл денсаулыққа өте пайдалы. Мына ең бірінші мына мидың ортасы. Енді ми өзі оң жарты шардан, сосын сол жарты шардан тұрады ғой, ортасындағы мидың ортасы. Сол бірінші жұмыс істейді дейді. Ол көбінде оны ешқандай жаттығусыз оны жұмыс істете алмайды екен. Сол артқа қарай жүгіргенде осы істейді. Сосын мынау омыртқаға өте пайдалы. Енді сол бір жүгіріп жүрген кезде бір келіншекпен соғысып қап, содан әгі маған қатты айтып, аға деді, сіз Құдайдың оң жағымен неге жүгірмейсіз деп. Енді екеуміз де екі жаққа ұшып кеттік те. Содан кейін мен де айттым, өзі Құдайдың оң жағы дегенді көрсетіңізші өзі деп. Сөйтіп бір әгі осындай жағдайлар болған. Енді қазір енді сол менен көріп бірнеше адамдар соны жүгіретін болды. Қазақ халқының түп тамырын зерттеуші ғалым, Қазақстан Республикасының ғылымын дамытуға сіңірген еңбегі үшін төс белгісімен наградталған Баян-Өлгей аймағының Зайсан ауданының құрметті азаматы. Төле би қоғамдық қоры Төле бидің мұрасын зерттеп насихаттаған үшін Бауыржан Момышұлы атындағы нөмірі бірінші медалін табыстаған. Тарихшы ғалым Ахмет Тоқтабайдың Түркістан облысы Төле би ауданының дамуында да еңбегі елеулі. Төле би ауданының тұрғындары бабаның тұғырын танытқан ғалым ретінде Ахмет Тоқтабайды құрметтейді, қадір тұтады. Сондықтан 2022 жылы ғалымға Төле би ауданының құрметті азамат атағы берілді. 70 деген қарттық емес, қазыналы жасқа жеткен тарих жанашыры, ғалымы Ахмет Тоқтабай Уәлиханұлының әлі де болса қазақ ғылымына қосар үлесі өлшеусіз болмақ.